14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Мұрзахан ағасы, көтеріңіз, көтере беріңіз. Көтеріңіз, көтеріңіз. Арман сен, түсір. Көтер. Мұрзахан ағасы, сіз тағы кішкен түсіріңіз. Сен түсір. Бұл шей қол талып кет. Босай тез. Кәз, кішкен көтер арма, кішкене ғана. Са көтерсей сәді, са көтерсей. Бол, түп түзу бол, түп түзу. Осы көй қатып бастайық. Байлап түсіңіз. Не. Ап, болды. Енді бір клиенттер қаптап бөтенде. Есің дұрс па сен? А? Көзі қас ойыма не сен? Қис қой мұнау? Түй, қолдарымын түк көмейтті бар ғой сендер. Осын екеуі қақ әлетін адамсындар ғой осын. Қисық қой мұна, қисық қой мұна. Ай, балаларсындар. Сендерің жастарыңда мен бір үйт соғып шыққан мен. Қазіргі де жағдай жоқ. Су салдырап тұрған жоқ қазір. О көзі суды лайдан тасып. Суды сайдан тасып. Кірпішті лайдан құйып. Қара қолымен бірей тұрғызғам сендерді жастарында. Тезіңші, қарының машып кетті. Қарының бар болсын сен. Жаңаған әшімен қо тамақтар. Жаңаған емес, бағана ғой. Бағана, бағана дейсін. Осы үйде жүргенде тамақ ішкізамаймыз қосы сендер. Кафе ашылып еді сендер. Екі сағат сай тамақ ішетін болдың ғой сені. Сұғанақтаны берме, ят болатын болды. Емне білем? Тамақ. Екінші нәр үшін. Адам нәр үшін үші көрек тамақ. Нәпсін тиямай, дәм үшін үшік бөтеміз біз. Сен ерден оразаны қалай ұстамақ үшін, күніне төрт рет тамақ үшін. Сен өзіне қарап үш, бағана түсі екі рет тамақ жәдің. Жаңа ғана маған, енді қашан тамақ жейміз деп өмін ғой? Яқ қоши. Сендер бір ғой, мұна түрлерің бір ғой, кафе ашылмайды, банкроттайды басындар. Қаршығаға жіберіңдер деді ғой. Қаршығаң бар болсын сенің. Өз аяқта жүр өзі. Сон өз істейді адам ғой, мен емес бұл жерде. Әні, телефон өшіп тұр. Күйдір, қаршыға, қаршыға. Бұл аттыстаймыз, ашылмаймыз, жабыламыз. Істесін өз. Күйдір. Негіз түзі ғой, е? Қисық түзі. Қисық түзі. Қисық. Мынаны тағы кім қойып қойған бұлай? Бұлай. Міне, осылай әдем қой. Және мынаны бұлай кішкене түсетсек. Болды. Және ана стол. Енді бізде не жоқ екен, а? Уф, не бар деп сұраңыз? Ой, адамды шошыттың қой? Кешіріңіз. Не жоқ? Бізде түк жоқ, қараңыз. Міне, дәмдеуіштер де жоқ, көкөністер де жетіспейді. Осының бәрін қаршығаға өз алып кеперем деп еді. Сок бар, су бар, сок бар, су жоқ. Сок бар ма, су жоқ ба? Қара су жоқ кәдімгі. Суды қоя бер. Тағы не жоқ? Төрт адамдық орындыққа бес ыдыс қойып қойған не? А, бізде майлы қаға жоқ. Түші қоғыз жоқ, түпті даяшы жоқ. А, даяшы келе жатыр, қазір келет деген. Әй, ананы кім шашып тастаған? Қайсын шашындар? Біз емес. Кемес? А, мен жинау, мен әлек. Жаңа ғана жақсылап
осылай әдемілеп қойып кетіп ек. Е, бақыт. Адам өзі асығып жүрген. Яна қаршыға алмайды ғой телефон. Неге? Азаннан бері звондап отырмын, жауап бермейді. Сендерге звондаған жоқ па? Жоқ. Тыныштық па екен әйтеуір? Жұмыстарын бәрін реттеген соң келем деген. Әй, сағат 5-те біз ашылуымыз керек емес па? 5 болып қалған жоқ па? Соны айтып тұрмын ғой, 5 болды ғой сағат қазір. Ол жоқ, азаннан бері. Жауап бермейді телефонға. Е, тоқта. Міне. Бәсе? Қаршыға жазып отыр. Қазір келем деп атқан шығар бұл. Алло, жездеңге қалайсыздар? Не ғой, мен мына қалада бір жұмыстар шығып қалып, шыға алмай жатырмын. Бүгін 5-те ашылуымыз керек қой. Өздеріңіз бастай беріңіздер, жақсы ма, жан? Өздерің бастай бер деген несің мынаны? Босап жатсам, ана официант қыз келе алмаймын дейді. Шұғыла бола тұрсыш, әпкем кассада тұра салсын. Мен барғанша, жездеке өзіңіз енді как администратор қонақтарды күтіп алып, шығарып салып дегендей, как охранник, сонда бас көз боласыз қой. Алтын, сен енді біздің шеф-повар, и жалғыз повар ретінде барыңды сал енді. Жетпей жатқан нәрселерден, ана көрші кафелерден сұрай тұрса бола ма екен? Сөйтіп амалдаңыздар енді, әйтеуір бүгін ашылмай қалмасын. Давайте тек қана алға, сенем сіздерге. Е, мынауың, таза жарты бас қой мұны? Өз кафе ашып ап келе алмаймын деген несі мен? Мен тіпті менюді да білмеймін ғой. Иә? Менюді қоя берші. Мен өмірімде сауда істеп көрмеген ана кассада қайтып тұрамын. Қайтып тұрасың сен. Мына жарты бас осы әніңнің арқасында касса емес, басыңа каска киіп құрылысшы болып кетсең де ғажап емес. Мен айтсайым, ақыл мен администратор болып болайын, қонағын күтіп алайын, охранник болып қайтып қаламын бұл жерде. Түнде қорқамын ғой бұл жерде. Таудың арасында. Әке, сіз қорқасыз ба? Ей, қорққандан қорықпаймын. Мен кішкене елегізесің ғой енді таудың арасы қанша дегенмен. Сен қаласың менің қасымда, иә. Бірге қараймыз. Жоқ, мен қайтем. Бүкіл адамға қайтып тамақ жалғыз өзім жасаймын, қызық. Сен қой, сенікі ең оңай жұмыс болып тұр ғой. Қалай? Бір қазан тамақ қысып қоясың, болды. Тауда жалғыз қалғаннан жақсы ғой. Сонда бір ақ тамақ бола ма бізде? Бүгін жеп болады. Толтырып бір жаркөп па бірдеңе істеп қоясаңдар, сонымен қуырдақ десе де, жаркөп десе де, соны араластырып бере бересіңдер. Звондайшы мен бұған. Иә, көрінші тағы бір рет. Бәрімізге жұмыс жүктеп саған емес, өзі айтылады жүр. Мен телефон өшіп тұр. Болды ғой, 5 соқпалды. Оны істейік онда, кірісейік онда. Давай тіліктерге кірісіңдер. Сүртіңдерші, ана шайнектің сыртын. Абай, енді қайттік. Енді қайт. Жоқ, олай емес. Мына тамақтың бағаларын бір-біріне қосасыз, қостыңыз, тең, содан кейін мынаны бассаңыз чек шығады. Түсіндіңіз ба? Бұл жарайды кеттім. Алтын, тоқта. Қарап тұршы, мен басайын. Түү, түсінбейтін несі бар. Сен қарасай, мен дұрыс басқан кезде кетсейсен. Ал. Жоқ, енді тамақтың бағасын бастыңыз, міне. Қосамыз, қостыңыз, енді тең, одан кейін барып міне. Бүйтіп, чекті шығардыңыз, көріңіз? Міне, чек түгел шығып болды. Енді аласыз да осы чекті қонақтарға нанның ішіне салып беріп жібересіз. Болды? Жарайды, мен кеттім, болды. Өзім асығып тұрмын көңіл. Болды, әйтеуір. Қонақтар қаптап кетіп, үлгере алмай қалмасын болған оңынан басып. Тағы да бір баса берейін. Ал, жараңдар, жараңдар, бәрің де бермен қараңдар. Наным бар, наным бар деп жүре бергенде, жептің қандырыс деген екен, баяғыда біреу.
Сой енді мынау ақыр кафеміздің ашатын сәті келді. Так. Бүгін мынау. Е, тұрсыңдаршы жөндеп. Мен сүйгенді тұрсыңдар. Адам тұрсыңдар, кафе ашып отырық қой. Ал мынау Қаршыға Ермекбаевтың басшылығымен ашылып атқан Асфандияр кафесін ашық деп жариялаймыз. Ал енді байқаймыз. Қалай қаламыз? Бірінші не керек біздің кафеміз ашылу үшін? Бата. О, бата. Бата. Фата? Чосы фата? Фата кекпегенсің бірі сен? Үйліні тойға келдің бірсен? Жоқты. Аспаздың бас кеймі ғой? Иә. Аспаздың бас кеймі осындай болады ма? Тойға келгенде болып тұрдың. Костюміңді өзіңе дәу ма? Не алып тұрсыңдар, киім кимейсіңдер. Кафе ғой бұл. Мен Қаршыға бір екі размер үлкен алып қойыпты. Немен үлкен анасыңдар? Жабыстырып жабыстырып киім жүрсіңдер. Жұрт сүйсіну керек біздің. Поварға дейін сүйсіну керек. Бірақ аспазға енді үлкен киім болады бірақ. Аспаздар тез семіреді бірақ. Бір аптада шақ болып қалады Құдай қаласа. Ал оңай болса, қазір бір әдемілеп тұрып суретке түсіп алайық. Естелік болсын ашылу алдында. Өйткені атадан бота қалғанша фото қасын дейді. Міне. 1, 2, 3 күлеміз. Әне! Ал енді құрметті жолдастар, ханымдар мен мырзалар, бізді құттықтау үшін, кафемізді құттықтау үшін бір үлкен адам үндеу жіберіпті. Ауыл үлкен адам кім деп ойлайсыңдар? Бас әрпі әдем басталады. Әкім? Әкім. Ой, әкім деп басын қалды. Қандай әкім? Әже! Әкім мен араласатын адам құсады. Әкім деп қой. Әже жіберген, әже. Мен әженің құттықтауын аламыз қазір. Әміне. Тән, кімдер? Қан, әмин. Ауми. Ой, мына апамыздың батасын алдық. Кафеміз ашылды. Так. О. Еске 3 минут қапты. Қазір бір адам қаптап кететін шығар. О, бір кафені. Баяғыдан ашу керек екен, жақсы екен бұл кафе деген, е? Так, е, жүріп тұрсыңдар сендер. Сендер жүрін. Адам болып жүрін. Адам бірінші кірген кезде адамның Но табағыңа емес, қабағыңа қарайын дейді. Сендер жымиып, келген кісіге қош келдіңіз, келіңіздер деп тұрса, келген кісі арзамақ болады. Тымырайып, тымырайып кім келеді? Күліп тұрыңдар өйстіп. Міне, мына өйстіп тұр. Ей, молодец. Мына так, дұрыстаңдар. Так, о, беске бір минут қалды қазір. Кеп қалу керек. Ашылдық қой өттіміз. Ашылдық, бата алдық. О, бес болды. А. Немен ақып жоқ? Қашыға жарнамасын әрмен айтып беді. Жарнама бердің деп еді ғой, а? Иә, берді. Келу керек онда қазір. Бестен бес кетіп кетті уже. Енді кеп қалатын шығар. Не, сендер барыңдар ана бұл. Көріп көріңдер бар. Сендер сұяқ тұрыңдар, может, өтіп кетіп жатқан шығар. Сұяқ тұрыңдар сендер, мақыма? Бер кіргізіп тұрыңдар. Ана көшеде тұратындар бар емес па? Әдемі боп. Анау бүйт. Деп стрелка жасап тұратын. Сөйтіп тұрсын бұлар. Бәс кеп қалады. Таппай жүрген ғой бәсе. Иә. Бес алты адам келе жатыр. Бәсе. Айттым ғой. Иә, келеді ғой. Ай, бәрекелді. Әдем болып тұрыңдар. Ал күліп тұрайық. Алтын күн аспан. Жоқ. Отандар. Тұрсыңдар, күн шағып көсетер. Бір тұрсың, сұрақ тұрдың өзіндер. Шағып көндің.
адам көп кеп тамақ жетпей қалмас па екен? Е, сол жетпей қалса, ет боп қалады ғой, е? Екіншісін бастай берейін, е, барып екінші қазан. Тоқта онда қазір. Бірінші адамдар келеді ғой, одан кейін міндетті түрде баста. Екінші қазан жетпейді ол. Түзі қарай өтіп кетті. Қай өтіп кетті? Түзі, бай өтіп. Немене өткізесіңдер? Ой, бұл басқа жақ кетіп барады ма екен? Кетсе кете берсін, е? Күніміз алты адам қарап қалды ма? Келеді, иә. Ол алты адам сіз-ақ жүреді біздің кафеміз. Өздерінше өтіп кетті. Жолдың бойында тұрамыз. Құдайға шүкір, қазір келеді адам. Е, 5:30 болды. Мына адам келе ма, келмей ма? Барыңдаршы дедіңіз, көріңдерші бар. Көріп, сол жаққа жүріңдер сендер. Шақырып тұрсыңдаршы, мен айттым ғой, бүйттіңдер деп. Келетін адам ба, келмейтін адам ба? Бұл адам келе ма, бұл кафеге келмей ма? Жаба саламыз ғой деймін осы. Болмайды екен ғой. Е, бір қазан палау істеп қойдық қой. Ашып кететін болды ғой. Өзіміз жей саламыз ба? Екінші қазан бастап жүрмес пе? Әке. Не қылды? Ойбай. Не жүгіріп жүгіре бересіңдер сендер? Не қылды? Ит қуды ма? Адам. Адам келе жатыр. Адам? Адам келе жатыр дейді. Жұбан 80 ұл келе жатыр. Кім келе адам? Жұбан 80 ұл. Көше. Шынды мен? Қазір көресің. Бей мезгіл уақытта қандай жұбаныш саған? Сен де айтады екенсің. Жұбаныш дейді ғой. Біздің кафеге жұбаныш келіп тұрса да. Адам келеді. Жұбаныш деп не деп жатсыңдар екеуің? Ой. Қазір зуылдап жүгіріп бара жатырсың. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Уағалейкум ассалам. Ой. Саламатсыздар ма? Қалай жақсыздар, амансыз? Жақсы. Айттым ғой. Өтіп бара жатыр едің ғой, шөлдеп су ішіп кетейін деп тұрмын. Баса алмайсың сен, аға бар, жұмыс жасаң сен де. Барлар тамақтан дайындар. Бақытжан аға кассаңа қара. Мына Мырзахан деген ініңіз балам. Осы кафе кішкене қазайын. Ой, сіз танимыз ғой. Келіңіз. Жақсы екен, жақсы. Ой, фурмай, мына сізді келеді деп ойламаппын мен. Отырыңыз. Ой, фурмай, мына. Өңім бар, түсім бар. Әлі сенбей отырмын. Е, жоқ, Мырзахан біз. Кәдің бі, қарапайым қазақтың баласымыз ғой. Негізі, бүгін бір тарихи күн болды. Өйткені, біз бүгін ашылдық негізі. А сіз бірінші болып бас сұққан клиент болып тұрсыз. Өзіңіз ашып отырсыз ба? Өзім. Өзім болғанда, енді қайным дейін ба, балдызым дейін ба, әйелімнің інісі. Сол ашқан, енді бас болып өзім жүрмесем болмайды ғой. Баланы атып бала. Сол көмектесіп. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Баланың шала дейсіз. Иә, істей алмай қалдым. Қарындасым, бір маған минералдық су болса болды, бір минералды су бар ма? Мұздай болса, шөлдеп отыр мұздай. Су болғанда мұздай кола бар ғой. Мұздай кола жақсы, кола шығыс. Кола. Кола зиян ғой, Мырзаке, жалпы, иә. Онда сіз мына жерден тамақ таңдай беріңіз. Қандай тамақ таңдай? Бірінші маған су әкеп, су әкеп беріңіз, су. Иә, суын әкеп бер, мұздай коласын әкеп бер, сосын палау әккізей бар, тамақ. Иә, бар. Күйді. Сол, жалпы тәтті, ғана газдалған тәтті судың бәрі зиян ғой, Мырзаке. Оны негіз көп ішпеуге тырысу керек жалпы. Одан кейін әсіресе балаларға бермеу керек. Иә, зиян ғой бірақ, иә? Зиян, зиян ғой, иә. Ай, сондайды қатты білесіз ғой деймін. Өзіңіз сонда сауатты өмір салтын ұстанатын секілдісіз. Енді дене пішіңізге қарасақ, суытқан сұлу, тораттай болып жүресіз. Ай, ақыл кеңесіңіз бізге де айтып қойсаңызшы, мына кішкене қалай істеп жатсыз, не істеп жатсыз? Жоқ, істейтін ештеңе жоқ. Біз кәдімгі барлығы табиғи жолмен ғой, Мырзаке. Жалпы енді мынау спорт адамның өзі денсаулығына, дұрыс дене бітімінің дұрыс қалыптасуына негіз ең бірінші себеп бұл спорт қой. Одан кейін мына диета дейміз ғой, диета дегенді мен онша өз басым түсіне бермеймін. Жаңа ананы жемеу керек, мынаны ішпеу керек деп, бұл енді қандай онша түсіне бермеймін, қандай жолмен болатынын да білмеймін. Бірақ дұрыс тамақтану деген ұғым бар ғой жалпы. Дұрыс тамақтанып мынау ылғи да қозғалыста жүретін адамның тәбеті де дұрыс болады. Сен екеуің тез барып жолдың арғы бетіндегі асханада минерал су әкелдер. Мә, бір аяқтарың мұнда, бір аяқтарың сонда болсын. Тез. Мен екі стакан қойдым. Тамақ қашан дайын болады? Қазір 7 минутта дайын болады. Тамақтың түзін тағы бір көре салыңызшы. Қазір тамақ дайын болса, бәрін апарамын. Енді Құдай қаласа ертең өзі сәтінде сап тұр ғой Құдай. Рамазан айы келе жатыр. Иә. Ертең ораза, Құдай бұйыртса, иә. Өзіңіз ораза ұстайтын ба едіңіз? Негізі өнер адамдар ораза ұстай ма? Біз оны білмейміз. Олар қандай өз? Енді жалпы соңғы кездерде мынау жаңағы иманның жолына
исламның жолына келіп атқан біз әсіресе мына сахнада жүрген әншілер болсын, бишілер болсын, өнер адамдарының көбісі сол бес уақыт намазға бет бұрған. Өзіңізді осы көгілдір экран қоссақ, шығып қалса, бір ән тыңдап қалсақ деп біз рахаттанып қаламыз ғой өзіңізді. Рахмет, рахмет. Бірақ енді өткенде арыз дедім, берізді күттім. Соңғы кезде сіз экранға шықпай қойдыңыз ба? Қалай болып кетті деп өзіңізді бір көргенгізді сұрап алайын деп атым да. Мен өзімде о бастан сол танымалдылыққа немесе жаңа атақ таңққа онша құмар адам емеспін. Бірақ дегенмен ол өте жақсы нәрсе. Негізі танымалды болу әсіресе біздің жұмысымызда, біздің мынау қазіргі қоғамда, біздің күнкөрісімізге ол керек десеңіз тікелей байланысты нәрсе. Сондықтан енді әйтеуір қолдан келгенше көрінуге тырысып жүреміз. Салат дайын, енді су дайын болса келетін шығар. Су қайда? Қанша литр керек екен сұрамаппыз ғой. Ой, сендердің басаңды істема, бар 2 литр әкеліңдерші, бар тез. Осылардың да. Қазір енді заман дамып, қоғам өзгеріп, телевизорда болмаса да инстаграмнан көріп отыратын болдық қой. Иә, солай солай. Өзіңіз барсыз ба инстаграмға, қандайсыз интернетке? Жалпы мен енді әлеуметтік желілерге жоқпын былай. Бірақ менің сол жаңағы өзіңіз айтқан инстаграм, ана фейсбук, ана мынау деген желілердің барлығын жүргізіп отыратын қыздар жігіттер бар. Маған хабардар қылып отырады. Мен сол өзің сияқты WhatsApp-ты ғана білем, қалғанда онша хабарым жоқ. Жалпы көзқарасым дұрыс, бірақ кейде бір қарын ашатын кездер болады. Анау жаңа жоқтан өзгені салып, бір көп адамдар мақтанып, бір сөйтіп жатады ғой. Сол кездерде енді кішкене ойпырмай деп қаласың. Әйтпесе мынау әсіресе өнер адамы өзінің творчествосымен, шығармашылығымен, шығармасымен бөлісіп жатқанның несі айып. Жақсы ғой, ол да. Ол шыққан дүниені халық тыңдау керек, жеткізу керек. Сол осы орайда сол инстаграм дегендеріңіз қазір керемет пайдасы жақсы деп тұр. Иә. Ақыр жаңа инстаграмда жаңа інілерім жүріп отырады деп қалдыңыз. Иә. Бір ақыр келіп қалыпсыз. Аха. Біздің бір кафені жарнамалап жібермейсіз бірақ? Жоқ, жоқ, ештеңе жоқ, жарнамалаймыз. Жарнамалайсыз? Иә, әрине Мырзеке. Мынау деген ол бір қазақтың жұмысы алға басып жатса ол да бір жетістік емес пе? Сондықтан оны. Тамақтан әкеңдер болды. Шайба, жек. Сізге әңгіме айтқызып қойып ештеңе бермей. Су әлі су келсе қазір. Әкел, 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 әкел. Кетіп өнеміз. Тез, тез, тез. Бұл тапар өзім жаңа. Уф, үлгердік қой әтер. Ой, шіркін ай, мұны. Су да келді ау. Ой, шіркін ай, қара судың қадыры ай. Жайшылықта бір сағат су ішпесең шөлдеп қаласың ғой. Ал енді мынау оразада бір Құдай тағаланың өзі күш қуат бере ма, сол қанша сағат ораза болса соны жүре бересің ғой шыдап. Су деген шіркін жақсы ғой. Жалпы сол қара судың қадірін осы оразада сезіп адамдар өзіне бір сондай сабақ алып жатқан дұрыс болады деп ойлаймын. Тамақтанасайшы. Иә, алам алам. Шұғыла. Су жақсы ғой. Шұғыла. Кеп бізді. Иә. Суретке түсірші. Иә, кейін суретке түсейік. Жақсылап суретке түсірші. Жарнамалайық. Су тәтті кафе деп жарнамалап қояйын. Ой, тауып айттыңыз ай. Кәл. Жарнамасыз ештеңе жоқ қой қазір. Мырзеке. Тамақты алдың ба? Иә. Қарашы, ту, мына мен бе отырған ей. А? Қарай. Ту. Әлі сен алар емес мен. Кен алды тамақтан, тамақтан. Ой, фурмай, а? А, бисмиллахиррахманиррахим. Асаңыз, асаңыз. Ой, дәмді екен. Тамақтарыңыз да дәмді екен, суларыңыз да тәтті екен, Мырзеке. Жалпы мына жер өте бір сәтті ашылған екен. Мырзеке, оң болсын. Бұйыртса бір жігіттермен келіп, бір клиент әкелсе маған бір жеңілдіктер болады шығар Мырзеке. Ай, жақасыз деп қатырасыз. Ой, сізге сеніңіз тегін сізге. Иә, мынау рахмет.
Біздікен мына жол. Мәртебе ғой бізге. Керемет болды. Рахмет. Мама, Құдай берсе жақсылықта ораза қабыл болсын, Құдай берсе. Құдай қаласа. Иә, ораздың оразаға мына сен жеткізе берейік. Рахмет. Рахмет. Жақсы мырзаке. Жақсы мырзаке. Түбі жұбашын жүрсі ғой. Ой, бұрмай. Ой, мен нағыз жігіттің жүрсе, мен қарашы. Жігіттің сұлтаны ғой. Ой, бізге жұбаныш келді біздің кафеге. Ой, тоба. Ой, бұрмай. Мына қаршығаны қара. Қонақтың бәрі кетіп, жұмыстың бәрі біткенде келетім деп жазып атқанын қара. Яғни. Кездеке, әпке, мен ертең де келе алмайын деп тұрмын ғой. Ертең өздеріңіз амалдай тұрыңыздаршы, мақұл. Жақсы көремін ғой өздеріңізді. Бақыт! Армандаймыз бақытты жанияның болғанын. Ақылды қарияның жолдары, байлығын екі қолдағы. Аңғармаймыз бағыңды даралайтын күшінде, барыңды бағалайтын кісінде. Өз отбасыңның үшінде өлкемейді жастықтың сағынылған шағы бар, қаттықтың мағыналы мәні бар.